Қала мен Шалғай аудандар жалпы облыс халқы алдағы өзгерістен үлкен үміт күтеді. Бұл туралы бүгін ақсақалдар мен ардагерлер кеңесі мүшелерінің біріккен отырысында айтылды. Олар бұған дейін ауданды аралап халыққа республикалық референдумның маңызын түсіндірді. Пікір алмасып, енгізілетін өзгерістерді ашық талқылады. Қорыта келе аймақ жұртшылығының басым бөлігі 5 маусымдағы дауыс беруге белсенді атсалысуға ниет білдіргенін жеткізді. Мен олардың жақсы қолдап жатқанығы мына жер қойнауы, яғни жердің халықтың меншігіне берілгендігі. Одан кейін мына партия құру, енді жаңа партиялар құрылып жатыр. Бұрынғы санымен қарағанда қазір санының аздығына ол да мына халықтың өзінің. Содан кейін президенттің партияға кірмей өзі бөлек мен партиядан шығамын деп шыққанда қолдап жатыр. Енді президенттің барлық өкілеттігі туралы айтылғанда оған қолдау көрсетіп жатыр. Одан кейінгі мына адамды енді қазір ату жазасы, бұрын мораторий болды, қазір ату жазасының болмай, ату жазасын тоқтатқандығы осы қонымды жақсы айтылып жатыр. Одан кейін конституциялық мына кеңес емес, енді сот соның құрылғандығы, болатындығы, оның да халықтың көкейінен. Барлық осы сұрақтар халықтың көкейінен шығып тұр.